Дәстүргә айналған педагогтардың тамыз мәслихаты Махамбет атындағы Академиялық Қазақ Драма Театрында жалғасты. Сессияның пленарлық отырысында республиканың 20 өңірінен келген делегация құрамындағы озық мамандар өз тәжірибелерімен бөлісті. Толығырақ бейнематериалда. Биылғы тамыз кеңесінің негізгі тақырыбы білім беру ұйымдарындағы психологиялық қызметтің қауіпсіз білім беру ортасын құру жөніндегі өзекті міндеттері деп аталады. Аталған тақырып бойынша президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмаларына сәйкес білім саласындағы 20 өзекті тақырыптық бағыт талқыланды. Сессия барысында цифрлық платформалар, технологиялар, психологиялық педагогикалық сүйемелдеу бөлімдері қызметінің тәжірибесіндегі көрме ұйымдастырылды. Сондай-ақ білім сапасын көтерудегі өзекті мәселелер талқыланып, оқу-ағарту министрлігінің өкілдері Zoom formatında tikeli baylanıs boldu. Özünüz bilirsiniz, her kaçanda Prezidentimiz Qasım-Jomart Kemelovu bu salaka özü gelişe köngül bölüp oturadı. Bugünün özünde Prezidentimizin özünün arnayı osu oku ortuğun baskarın altında dastürlü türde ustazlarga alga koyulgan maksatlarda özdeyip otur. Osu isterde abroymen atkaruuna Тамыз кеңесіне арнайы Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің төрағасының орынбасары Жолдас Батырхан, білім саласының ардагерлері, салалық кәсіподақ мүшелері келген. Балалардың біліміне демеушілік жасау, зорлық-зомбылық, буллингтің алдын алу, мұғалім мен оқушы арасындағы шекараны қою тағы басқа мәселелерді көтерді. Мектеп педагогтарына сыныптағы тұйық қоғамға араласуы қиын, балалардың ата-аналарымен сөйлесу, үй жағдайын көру және психотерапевтке апару секілді ұсыныстар айтылды. Жалпы балалардың қауіпсіз ортасын қамтамасыз етуде жер-жерде өз бағдарламалары қабылданып жатыр. Мысалы, өздерінің жол картасы әр өңірдің. Мәселен, республиканың 7 өңірінде сол балалардың аутоагрессивті мінез-құлқын алдын алу бағытында психологтардың арнайы орталықтары жұмыс жасайды. Бұл арада өңір басшысы Серік Жамбылұлы сол мәселені Атырауға да енгізу мәселесін зерттеп, зерделеуді өңірге тапсырма берді. Егер ол орталық Атырауда ашылып жатса, бұл өте тиімді жоба деп санаймыз. Тамыз кеңесінде айтылған мәселе көп, соның бірі облыстың барлық мектептерінде жүргізіліп жатқан модернизациялау жұмыстары. Осы жылы Атырауда 9 мектеп, келесі жылы 3 мектеп салынбақ. Тек қала орталығында емес, Сарыөзек, Жұлдыз, тағы басқа қала шетінде орналасқан мөлтек аудандарға да жаңа мектеп құрылысын бастау жайы да ескеріледі. Психологиялық, педагогикалық штаттар көбейіп, ерекше күтімді қажет ететін балалармен жұмыс нығайтылмақ. Нұрлыгүл Халмжанқызы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.